Диас! Диас, сәлем. Тоқтай тұршы. Сәлем. Сендер не істеп жүрсіндер? Сендер наусындарын бітті емес пе? Я бітті. Саған бір шаруамыз бар еді. Саған бір нәрсе айтсақ, шыныңды айтасың ба? Мен сендерді алдамап едім ғой. Тамаша. Кенже сен жалақында қандай шартпен көтерді? Мақпал, мен ол шарт туралы естігенде жоқпын. Жай ғана көтерді. Сендер тағы да кенжені ізінендердіңдер ме? Ал сен тағы да кенжені қорғаштап жатсың ба? Біле білсем, Дина екеміз бізге көтерген жалақын тен жартысын кенжеге апарып береміз. Я әр ай сайын. Және тек біз ғана емес. Жалақысын көтерген 11 адам. Сол 11 адам барлығы жартысын апарып береді. Оның барлығы бос сөз. Бізге сенбесең, әріптестерден сұра. Айтишниктер де, жеткізушілер де барлығы апарып береді. Біз барлығымыз кенженің үстінен шағымдарымыз. Айттым ғой саған. Не күтіп едің? Ол кенженің жақсы көреді. Не айтсаң да бәрібір сенбейді. Қорғаштайтын болады. Сен не, бізге сенбейсің ба? Сенем. Өкінішке қарай сенем. Оның үстіне кенже тағы бір жағдайға тап болғанын да білем. Шын ба? Не болды? Қыздар, ол сендерге жай әңгіме емес. Ол өмір мен өлімнің арасында. Кенже ауырып қалған ба? Бәсе, елеске ұқсап кеткен ғой. Жаман ауруға шалдықты ма? Қыздар, сендерге бір өтінішім. Кенжеге қазір тиіспей ақ қойыңдаршы. Ешқандай арыз жазбаңдар. Және ешқандай ақша апармаңдар. Кейін барлығын түсінесіңдер. Осы сендерге өтінішім. Сара, қымбаттым, кеш бойы жете алмадым саған. Қалайсың? Ринат, қалың қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Сен кетейін деп жатсың ба не? Иә, шаршап тұрмын, одан қалды. Аяғымда ауырып қалды. Банкет ше? Банкет қойсаң. Қалсайш, біраз әңгімелесеміз, көріспегелі қай заман. Дархан іссапарда. Одан да жүр, үйге барып шай ішейік. Анам да сені көріп мәз болып қалады. Анаңды білесің ғой, қалай жақсы көремін. Тамағын айтсайшы, жаным ау. Кеттік. Мен әлі таңғалып отырмын. Қалай саған жүлдені бермеді? Неге сен кетіп қалған дұрыс болды? Менің ойымша шоуына шар өтті, қалай ойлайсың? Дыбыс жоқ. Жарық адамдардың бетіне тиіп тұр. Қойш, Ренат. Сенің агенттігің ұйымдастырмағаннан кейін ренжіп тұрсың ғой, иә? Иә, мені білесің ғой, мен мінсіз өткізетін едім ғой. Шоу жақсы болды, бәрі лайықты. Айтпақшы, сұрайын дегенім, кеш бойы жаныңда жүрген жігіт кім? Менің жүргізушім. Міне отыр ғой. Ринат, кеш жарық. Кеттік пе, Тарамарас қызы? Кеттік. Сонда кенженің үстінен арыз жазамыз ба, жазбаймыз ба? Білмеймін. Бір жағынан аяймын. Екінші жағынан екеумізді кім аяды? Кенже барлық ақшамызды тартып алып отырды ғой. Мүмкін ол шынымен де бірдеңеге ұшыраған шығар. Жастың да түрін көрдің ғой. Қызық. Сол түрімен мерекеге барды ма екен? Қалғым торға кіріп көрерміз. Мүмкін суреттерін салып қойған болар. Бірдем жылдың үздік кәсіпкері деп жаз. Иә, дұрыс айтасың. Ой, Сара жүлдені алмапты. Кім алған? Бір қыз бен жігіт. Бірақ Сара барлық суреттерде бар. Көйлегі сондай әдемі, иә?
Қымбат қалған шығар. А міне сенің азаң. Қандай сымбатты костюм шалбар киіп апты. Тұра тұр, кенже қайда? Я, шынменде қайда? Көрінбейді ғой. Мүмкін ол шынменде ауырып қалған шығар. Біз оны не үшін аяуымыз керек, ол бізді аямайды ғой. Кетті мен екен. Кенже. Бірдеңе жеш. Күні бойы тамақ ішкен жоқсың. Ештеңе де керек емес. Мүмкін киіміңді ауыстырамыз. Жоқ. Киім жоқ. Қалай жоқ, толып тұр ғой. Бәрі кір. Өзімде таза емеспін. Кір деген. Сен бәрін жуып тазалап қойдың ғой. Кір өте көп. Өте көп. Сені бір ренжітті ме? Айтшы, қорықпаш. Сен менің сіңілімсің ғой. Мен саған үнемі қолдау көрсетем. Анамыз өлер алдында кенжені қорғап жүрді. Ал мен қорғай алмадым. Сен көп нәрсені жасырасың, бірдеңеден қорқасың. Сеніңе кіру үшін мен не істеуім керек? Айтқанымның бәрін жасайсың ба? Әрине, сен тек айтшы, мен сен үшін бәрін істейм. Бика, кетші бұл үйден. Аза екеумізді жайымызға алдыршы.